Телевизиялық сиқырдың қырсырына қанық болу үшін Қазақстан телерадио корпорациясы ұйымдастырған Ашық есік күніне келген меймандар экран жұлдыздарын көзбен көріп жұмыс орнымен танысты. Мәре сәре болысты. Бірі танымал журналистермен тілдесіп танысуға мүмкіндік алса, енді бірі өзін эфир жүргізушісі ретінде сынап көрді. Үлкен жұмыста осындай тікелей эфирде жұмыс істеу, бұл әрқайсысының қолына келе беретін жұмыс емес. Бұл үлкен жұмыс, сондықтан да журналистер үшін өте қуаныштымын бір жағынан. Осындай бақ саласында жұмыс істеп отқан. Қазіргі эмоция өте жақсы. Тікелей эфирде жұмыс істейтін алаңдарды көріп жатырмыз. Және де біз күнде көріп жүрген Қазақстан ұлттық арнасы болсын, Балапан арнасы болсын. Барлық студиялары өте керемет жабдықталған. Қонақтар корпорацияға қарасты Қазақстан, Балапан, Қазспорт, Абай ТВ телеарналарының ішкі әлеміне экскурсия жасап, бағдарламалар студиясымен танысты. Бүгін Астанада Ашық есік күніне орай арнайы осы қазмедиа орталығына арнайы келген болатынмын. Себебі осы Ашық есік күнін өз көзіммен көрейін деп, ерекше эмоцияны сезінейін деп, енді әсерім өте тамаша. Күнделікті көріп жүрген бағдарламаларды тікелей өз көзіммен көрген әсері мүлде бөлек. Сондықтан да осынау әсерді, ерекше сезімді бірге сезінейін деп осы арнайы келдім. Міне қымбатты көрермен, дәл қазір өздеріңіз байқағандай қонақтарымыз ақпарат студиясында және өзін кәсіби теле жүргізуші ретінде сынап көрмек, назар салайық. Көгілдір экраннан көрген нәрсенің барлығын шын өмірде көру өте қызық екен. Одан бөлек маған ұнағаны жалпы осы жерде жүрген барлық жұмыскердің, барлық жүргізушінің ашық жарқындығы, кез келген біздің журналистика саласына қатысты сұрақтарымызға жауап беріп жатқаны, өйткені жалпы өзіме қызық бұл сала. Ашық есік күнінің негізгі мақсаты телеарна мен көрермен арасындағы байланысты нығайту, жас өрендердің журналистикаға қызығушылығын арттыру. Іс-шараның қорытынды кезеңінде Қазақстан телерадио корпорациясының басқарма төрайымы Ләззат Таныспай қонақтарға жылы лебізін білдіріп, ұжым атынан арнайы сый-сый апат ұсынды. Бұл біздің бірінші тәжірибеміз. Осы жолы біз арнайы біздің ең тұрақты деген, ең бізді сүйіп көреді деген үмітпен сондай көрермендерімізді таңдап, өздеріңіздің ішінен сауалнама өткізіп, конкурс өткізіп, арнайы студияға қарашаңыраққа шақырып отырмыз. Мақсатымыз пікірлеріңізді білу, біз үшін өте пайдалы болады деп үміттенеміз. Себебі сіздердің пікірлеріңіз біз үшін маңызды.